кәсібі мыңның нәсібі. Қазір елімізде шағын кәсіп ашып, шаруасын өркендетіп отырғандар сан аз емес. Дей тұрсақ та, шағын бизнес өкілдеріне әлі де болса мемлекет тарапынан қолдау қажет. Мәселен, әкімшілік кедергілерді қысқартып, шаруалар өндірген өнімді сыртқа шығару кәсіп иелері үшін өзекті мәселе. Ол үшін алдымен қазіргі қолданыстағы заңға толықтыру енгізу қажет, дейді сала мамандары. Осы мәселеге байланысты бүгін Астанада Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясы мен Қазақстан Республикасының индустрия және жаңа технологиялар министрлігі бірлесіп арнайы жиын өткізді. Мақсат, заңнаманы халықаралық тәжірибеге сәйкестендіріп, кедендік одақ шеңберінде шағын және орта кәсіпкерліктің дамуына мемлекет тарапынан жағдай туғызу. Басқосуда жаңа заң жобасы қаралып, бірқатар кәсіп иелерінің ұсыныс талап тілектері тыңдалды. Жаңа заңнамаға 170-те ұсыныстар енгізілді. 170 ұсыныс деген ол барлық бүгінгі бизнесқа қандай олардың жаңа жағдайлары жақсарту үшін қандай жақсылықтар өздерінің, соның барлығы бүгін талқыланып, солардың ұсыныстарын қабылдап мына кіргіздік.